Енді аз уақытта дала төсінде көктемгі егіс жұмыстарына дайындық басталып, егістік жерді тазалау, жер жырту, тұқым себу, суару жұмыстары рет-ретімен жасалып, мол өнім алуға бағытталады. Биыл аймақта ауыл шаруашылығы дақылдарының егістік алқабы 14,7 мың гектарға артады деп болжануда. Көктемгі егін жұмысына дайындық пен кәсіпкерлерді несиелендіру бағдарламалары жөнінде баспасөз алаңында кеңірек айтылды. Айқын ақпаратты сюжеттен көріңіз. Ауыл шаруашылық саласын қолдауға ағымдағы жылы 100 миллиард теңгеден астам қаржы қаралып отыр. Бұл қаржылар шаруаларға субсидия төлеуге, пилоттық жоба мен сүт тауарлары фермаларын құру, көкөніс қоймаларын салу, құс және балық шаруашылық сияқты жобаларды іске асыруға жұмсалмақ. Облыс бойынша көктемгі дала жұмыстарына 7137 дана ауыл шаруашылық техникалар қарастыру жоспарланған. 2022 жылы ауыл шаруашылық техникалар жаңару көрсеткіші облыс бойынша 11% жетті. Ал ағымдағы жылы 12% жанарту көзделіп отыр. Одан бөлек Қазагро қаржы, аграрлық несие корпорациясы сияқты қаржы институттарының агро саланы дамытуға бағытталған бағдарламалары бар. Осы бағдарламалар аясында да өңірдегі шаруаларға қолдау көрсетілетін болады. Егер өткен 2022 жылды қорытындылайтын болсақ, онда біз қаржыландырудың қарқынды өскенін атап өтеміз. 2022 жылы жалпы сомасы 5,6 миллиард теңгеге техника қаржыландырылды. Бұл алдындағы жылмен салыстырғанда, 2022 жылмен салыстырғанда 1,2 есеге көп. Қазіргі таңда портфелімізде 500-ден астам шаруа қожалықтары бар. Жыл сайын бұл көрсеткіш 30-40 шаруа қожалықтарына артып келеді. Жылдық жоспардың орындалуында да оң серпін бар. Жылдық жоспар 4,6 миллиард теңге болса, игерілуі 122%. Несилендіру кең дала агробизнес жастарға несие беру бағдарламалары бойынша жүзеге асады. Жоғарыда аталған барлық несилендіру бағдарламалары бойынша негізгі талаптар кепіл мүлкінің болуы, оң несие тарихы, қолма-қол ақшасыз игеру, бизнесті жүргізу үшін инфрақұрылымның болуы маңызды. Мағжан Орынбасар, Нұрлан Бектұрсын, Ерболат Жақаш, ЖТ News.